Армысыздар, құрметті көрермен, Ұлттық арнаның тікелей эфирінде ақпарат. Студияда Саламат Омаш, Сурдодармада Шыран Жанғабыл. Ұлытау облысын дамытуға 1 триллион 400 миллиард теңге инвестиция тартылмақ. Бүгін үкімет отырысында аймақтың 2022-2026 жылдарға арналған әлеуметтік экономикалық дамуының кешенді жоспары мақұлданды. Құжат әртүрлі сала бойынша 10 шақты бағытты қамтиды. Мысалы, 9 жаңа зауыт пен өнеркәсіптік кешен, ауыл шаруашылық өнімдерін өндіру және қайта өңдеу бойынша 11 инвестициялық жоба іске қосылады. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылық саласында 130 шақырым жылу желісі, су құбыры мен су бұру желілерін салу және жаңғырту жоспарланып отыр. Бұдан бөлек баспана, медицина, білім беру, мәдениет және спорт саласындағы мәселені шешу де басты назарда. Бұл жоспарға енгізілген барлық шараларды пысықталды және орталық мемлекеттердің органдарымен келісілді. Кешенді жоспар жобасы әртүрлі салалар бойынша жобалардың іске асырылуы көздейтін жаңа көрсетілгені 9 бағытта 126 іс-шараны қамтыды. Кешенді жоспарды іске асыру үшін 5 жылдық кезеңге арналған инвестициялар көлемі 1,4 триллион теңгені құрайды. Оның ішінде республикалық бюджеттен 124,8 миллиард теңге, жергілікті бюджеттен 46 миллиардқа жуық теңге. Сондай-ақ жеке инвестициялар 1,2 триллион теңге. Сондай-ақ үкімет отырысында білім беруді дамытудың алдағы 4 жылға арналған тұжырымдамасы бекіді. Енді шағын жинақтық мектептерде қосымша онлайн білім беру тәсілі енгізіледі. Қала мен ауыл мектептері арасындағы білім саласындағы алшақтықты жою үшін министрлік осындай бастаманы қолға алмақ. Әуелі балабақша бағдарламасы түгел өзгереді. Балаларды ерте дамытудың жаңа моделі дайындалады. Халықаралық тәжірибеге сәйкес бүлдіршіндерді жас ерекшеліктеріне сай ойын арқылы оқыту қарастырылып отыр. 2026 жылға дейін білім беру саласы түгел цифрланады. Алдымен ұстаздар мен оқушылардың жеке цифрлы портфолиосы әзірленеді. Онда мұғалімдердің еңбек жолы, ал балалардың балабақшадан бастап мектеп бітіргенге дейінгі жеке мәліметтері жазылады. Сондай-ақ аттестаттар мен дипломдар да QR-код арқылы цифрлы форматта беріледі. Ал оқулықтар түгелімен электронды форматқа ауысады. Шағын жинақты мектептерде оқитын балалардың қаладағы мектептермен салыстырғанда білім беру сапасы айырмашылығы бар. Осы мәселені шешу үшін, яғни сапаны жоғарылату үшін біз осы шағын жинақты мектептерде онлайн сабақ беру тәсілін енгіземіз. Жалпы 1-ші сыныптан 11-ші сыныпқа дейін толық оқулықтар электронды форматта, мультимедиа қызық форматқа ауыстырылатын болады толығымен. Және де жалпы электрондық оқыту жүйелері барлық 3,7 миллион балаға қол жетімді болады. Биыл ғалымдарға арналған 3 грантты қаржыландыру байқауы жарияланған. Оның ішінде жас ғалымдарға коллаборацияға қысқа мерзімді жеке гранттар бар. Бұл туралы ғылым комитетінің төрағасы Дархан Ахмет Зәки мәлімдеді. 2023-2022 жылдарды қамтитын байқаудың жалпы жүлде қоры 74 миллиард теңге. Бұрын бұл конкурстар 3 жылда бір рет өтсе, енді жыл сайын ұйымдастырылады. Гранттардың жаңа түрлері енгізілді. Сонымен қатар қабылданатын шешімдердің ашықтығын қамтамасыз ететін шаралар да қарастырылған. Қазіргі таңда ұлттық ғылыми кеңестер жұмысының форматы өзгерді. Жетекші ғалымдар наукометрия негізінде таңдалып, кеңес құрамдары 85%-ға жаңартылды. Кеңес отырыстарының міндеті онлайн трансляциялары нақты критерийлер арқылы жобаларды қаржыландыру бойынша ашық дауыс беру енгізілді. Ақтөбе облысы Кеңқияқ ауылының тұрғындары газдың иісіне түн шығып отыр. Белгілісі, мұнай компанияларына тиесілі ұңғыманың бірінен ақау шыққан. Ауыл тұрғындары қолқаны қабатын иістен демалу мүмкін емес дейді. Кейбірінің ауыру асқынған. Тіпті елді мекенде орналасқан дүкендердің сатушылары азық-түліктің бетін жауып қоюға мәжбүр болған. Облыстық экология департаментіне Кеңқияқ нефт кен орнына тиесілі ұңғымада мұнай аралас сұйықтықтың ағып жатқаны туралы хабарлама түскен. Қазір ақау шыққан жерді жөндеп жатыр. Өлшеу барысында 3168 шаршы метр жер ластанғандығы және дағы нөмірі 797-ші ұңғымадан мұнай аралас ағып жатқаны анықталды. Ақберен жауапкершілігі шектеулі серіктестігі авария салдарын жоюмен айналысып жатқаны анықталды. Департамент тарапынан Ақтөбе мұнай газ акционерлік қоғамына жоспардан тыс экологиялық тексеру тағайындалуда. Қарағандыдағы көмір шахталарында қондырғыларды түбегейлі жаңарту керек. Келісім комиссиясына кеншілер тарапынан қойылған 12 талаптың бірі осы. Комиссия өткен жылы қарашада Абай шахтасында болған апаттан соң құрылған. Бүгінде 20 комбайн мен оңғылау техникалары сатып алынды. Қарағанды маңындағы 8 көмір шахтасы мен 6 ашық өндіріс ошағында 13,5 мыңдай адам еңбек етеді. Кеншілер ай сайын 100 адамды жұмысқа алуды да талап еткен, алайда кәсіподақ өкілдері мәселе толық шешілмегенін айтады. Өңірде қазір кеншілерге 5%-бен ипотекалық несие беру мәселесі жүзеге асып жатыр. Оған 1 миллиард 700 миллион теңге қаражат бөлінген. 60 кенші баспанаға қол жеткізді.
то количество участников. Баспана бағдарламасына қатысқысы келетін кеншілердің саны анағұрлым көп. Сондықтан мұндай әлеуметтік қолдауды жалғастыру жөнінде мемлекет басшысының өзі өңірге келген сапарында тапсырған болатын. Бағдарлама енді қолға алынған сәтте оған ArcelorMittal Теміртау компаниясына қолдау көрсету жөнінде ұсыныс жасалды. Қазірде жиындарда жиі айтылып жүр. Әзірге компания тарапынан нақты қолдау көрсетілетіні жөнінде жауап болған жоқ. Оралда жауған алғашқы қар тұрғындарды әбігерге салды. Ағұлпа электр желісін зақымдап 6300-ден аса абонент жарықсыз қалды. Қазір өңірдегі әріптесім Ардақ Мұратқызы бізбен тікелей байланысқа шықты. Ардақ, ауа райы қалай? Қазір жағдай реттелді ме? Қайырлы күн, саламат. Иә, қазір қар тоқтады. Қардың жаууы, бірақ жел әлі де ұйтқып соғып тұр. Қазір байқап тұрған шығарсыздеріңізде, түнге бастап жауған қар коммуналдық қызметтердің әбден әбігерге салғаны рас. Ылғалдық қар электр сымдарына әсер етіп, 6000-нан астам абонент қазір жарықсыз отыр. Сондай ақ осы ауа райының мінезі интернет байланысы да әсер етіп тұр. Қазір аулалық ғаламтор желісі үзіліп тұр. Қалайдың хабарлауынша, қазір шаһарда апатты жою үшін 10 бригада жұмыс істеп жатыр. Жағдайды бірақ қашан қалпына келтірері әзірге белгісіз. Айта кетейік, облыста электр желісінің 80% әбден тозған, ал коммуналдық қызмет өкілдерінің айтуынша, көше жолдарын қардан тазалау үшін олар қазір 300-ге жуық адам мен 180 техника жұмысқа кіріскен. Алайда олар толастауға қарды тазалап үлгерер емес. Егер осы сұхбаты тұсаяқ болған жағдайда 15 мың тонна инертті материал дайын тұр дейді олар. Студия. Рахмет, Ардақ. Қостанай полициясы интернет алаяқтардың жолын кесті. Олар заңсыз қаржы қозғалысын банктың қауіпсіздік қызметімен бірлесіп анықтап жедел әрекет еткен. Соның арқасында Ақтөбе облысының тұрғынынан дроптың шотына түскен 1 миллион теңге бұғатталып кері қайтарылды. Дроппер алаяқтардың өз мақсатына жету үшін қолданатын адамы, яғни қылмыскерлердің нұсқауын орындап сол жұмысына сыйақы алады. Сөйтіп басқа адамдардың ақшасын заңсыз қолма-қол ақшаға айналдыруға қатысады. Мұндай заң бұзушылыққа барғандар интернет алаяқтарымен бірдей қылмыстық жауапқа тартылады. Өткен 10 айда облыста мыңнан аса осындай қылмыс тіркеліп, оның 37-сі ғана ашылған. Әр сайлаушы өз құқығын толық білуі тиіс. Осы мақсатта адал сайлау үшін штабының мүшелері Ақтөбеде кездесу өткізді. Сақтаған Бәйішев атындағы университетте өткен жиынға үкіметтік емес ұйымдардың өкілдері, студенттер мен оқытушылар қатысты. Заңгер Әбдікәрім Ақжанов жиналғандарға құқықтық кеңес берді. Сондай ақ алдағы саяси науқанның жай жапсарына тоқталды. Әр сайлаушы өзінің азаматтық борышын орындап таңдау жасаған дұрыс. Себебі бұл Қазақстанның болашағы үшін жасалған үлкен саяси қадам. Кімге дауыс беретініңізді, оның жағын енді өздеріңіз білесіздер. Жақындарыңызға, туыстарыңызға айтып қойыңыздар. 18-ге толған, жасқа толғаннан кейін құқықтарыңыз бар. Бірақ енді мен ойлайым, бұл жалғыз құқық емес, бұл азаматтық міндет барып дауыс беру. Астанада әйелдердің рөлі мен олардың саяси мүмкіндіктерін арттыру тақырыбына арналған тренинг басталды. Іс-шара Қазақстандағы гендерлік теңдікті жақсартуға бағытталған. Өңірлерден келген 25 әйелдің әрқайсысы ауылдың тыныс-тіршілігін жақсы біледі. Алдағы уақытта елді мекендерге шығып, алған білімі мен тәжірибесін бөліседі. Олардың айтуынша, қалада әйелдер саясатқа жиі араласса, ауылдық жерде ондай мүмкіндік аз. Өзінің потенциалын арттырғысы келетін, өзінің социумда жүзеге асырғысы келетін, сондай саясатта өзін тұлға ретінде көрсеткісі келетін әйелдер көп, бірақ мүмкіндіктер аз. Осы тренинг арқылы сондай әйел затына, нәзік жандыларға біздер мүмкіндіктер береміз деп ойлаймын. Ресейде мобилизация аяқталды. Мұны елдің қорғаныс министрі Сергей Шойгудан кейін президент Владимир Путин де мәлімдеді. Дегенмен Кремль басшысы мобилизацияны тоқтату үшін жарлық қажеттігі жөнінде ойланбағанын мойындап отыр. Қазанның 28-інде Шойгу 300 мың резервист жинау туралы тапсырманың орындалғанын атап өтті. Содан кейін қорғаныс министрлігі Ресейде қарашаның 1-інде міндетті әскери қызметке шақыру науқаны басталатынын хабарлады. Дегенмен кейбір заңгерлердің айтуынша, Путиннің арнайы жарлығы шықпаса, азаматтар мобилизация бойынша әрі қарай да әскер қатарына тартылуы мүмкін.
Ресей әскері өткен түні Украинаның Днепр, Полтава қалаларына камикадзе дрондармен шабуыл жасады. Ал Николаев қаласын зымырандармен атқылады. Онда көп қабатты үй мен мектеп қирап, бір адам қайтыс болды. Ресей әскері дүйсенбі күні Украинаның 10 облысына ракетамен атып, жүздеген елді мекен мен қаланы жарық пен сусыз қалдырды. Мәскеу мұндай кегалу операцияларын сенбі күні Севастопольдегі флотының кемелері дрондармен атқылағаннан кейін жүргізіп отыр. Алайда Украина қарулы күштері Қырымдағы оқиғаға байланысты мойнына жауапкершілік алған жоқ. Әзербайжан мен Армения оңтүстік Кавказдағы жанжалдарды тоқтату жолында күш қолданбауға уағдаласты. Мұндай мәмілеге тараптар Сочиде өткен үш жақты кездесуде қол жеткізген. Келіссөзге Владимир Путин, Илхам Алиев және Никол Пашинян қатысты. Олар қабылдаған қорытынды мәлімдемеде барлық даулы мәселе егемендікті, территориялық тұтастықты өзара мойындау негізінде шешілу керек деп жазылған. Кей сарапшылардың ойынша, бұл жүздесу Ресейдің Кавказдағы ықпалы айтарлықтай әлсіреген шақта өтіп отыр. Тамыздың басынан бері Еуропа одағы, АқШ және Түркия бастамасымен Әзербайжан мен Армения көшбасшылары бірнеше рет кездесіп, аймақта атысты тоқтату мен бейбіт келісім әзірлеуді талқылаған еді. Ал Шанхай жұрты ұзын сонар кезекте тұрып, коронавирусқа тесттен өтіп жатыр. Сонымен қатар кейбір тұрғындарға үйде қалу және міндетті түрде тексеріліп тұруға бұйрық берілген. Өйткені олар қаладағы Диснейленд паркіне барып, ковидке шалдыққан елмен байланыста болған. Қазір бүкіл әлем елдері пандемиядан арылып, қайта ашылып жатыр. Ал Қытайда тіпті бір адамнан коронавирус табылса, сол аудан карантинге жабылып, халықтан жаппай тест тапсыру талап етіледі. Қазақстан журналистері Грузияда топ жарды. Тбилисиде атақты спорт комментаторы Коте Махарадзені еске алуға арналған бақ өкілдері арасында шағын футболдан халықаралық турнир өтті. Доп додасында біздің журналистер құрамасы жеңімпаз атанды. Спорттық бәсекеде жарыс иегерлерінен бөлек Румыния, Армения, Молдова, Әзербайжан және Қазақстаннан қос бірдей команда бақ сынады. Алматылық әріптестер топтық кезеңнен әрі салмады. Есесіне астаналық журналистер өз тобында Молдовамен тең түсіп, Арменияны 2-1 есебімен жеңді. Жартылай финал Әзербайжан құрамасынан басым түсті. Ал финалда Грузия спортшыларымен алаңға шықты. Ойынның негізгі уақыты тең аяқталған. Алайда пенальти сериясында қазақ журналистері мүмкіндікті мүлт жіберген жоқ. Құрметті көрермен, әзірге осы, алда ауа райы мәліметі.